Пиндуодуоға өзіңіздің тұрғылықты қазақстандық мекен жайыңызды жазып, тауарларыңызды өзіңізге жақын филиалдан алдырта аласыздар. Пиндуодуоға кіреміз. Кіргеннен кейін жеке кабинетіңізге өтесіз, оң жақтағы соңғы батырма. Жеке кабинетке өткеннен кейін, міне, мекен жайды енгізу. Осы жерге мекен жайымызды енгіземіз. «Қазақстан мекен жайын енгізу» деген қызыл қосу батырманы басамыз. Осы кезде бізде осындай табло ашылады. Осының барлығын толтырып шығуымыз қажет. Бірінші өзіңіздің есіміңізді латын әріптерімен жазасыз. Бірінші тегіңізді, одан кейін атыңызды жаздық. Байланыс номеріңізді енгізуіңіз қажет. Байланыс номердан кейін өзіңіздің облыс и районыңызды таңдайсыз, тұрғылықты жеріңізді. Пиндуодуоның ішінде автоматты түрде бекітілген. Міне, мен Алматы, Алматының ішінде өзімнің районым Жетісу, Айнабұлақ 1 деп жазамыз. Одан кейін мына жерге өзіңіздің тұрғылықты мекен жайыңызды, көшеңізді, барлығын жазып шығуға болады. Мира 5А деп жаздым. Почта индексі автоматты түрде өзі шықты. Сақтау батырмасын басамыз, қызыл. Міне, осылай сәтті түрде Пиндуодуоға өзіңіздің тұрғылықты жеріңізді енгіздіңіз. Енді тапсырыс берген кезде өзіңізге жақын филиалда біз сіздерді күтетін боламыз.